тоқал сағдат мәметиязовтың фейсбук парақшасынан алынды осыдан 15 жыл бұрын алмақшы болып қатты ойландым да тәуекел деп қатыныма айтуға оқталдым ол кезде алматыға алтай болған келгенімізге бес баламен квартирада көшіп қонып жүрген кезіміз тоқалды не үшін аласың деп ойлаған шығарсыздар жағдайымды түзетуге кезінде бір сахабамыздың жағдайы болмаған екен сонда ақылшысынан ақыл сұрағанда тағы бір тоқал ал депті сөйтіп әйел санын үшке жеткізіп жағдайы онан сайын төмендегенде ақылшысына барып енді не істеймін жағдайым түзелер емес деген екен тағы да тоқал депті ақырында соң қалған тоқалы тігінші болып барлық жағдайы жақсарып төрт әйелімен де тату тәтті өмір сүрген екен мен де тәуекел еттім көптен ойлап армандап жүргенім бар еді бірақ қатыным айтсам келіспес сонда да амал жоқ жағдайды түзету керек болды кешке жұмыстан келіп оңаша сөйлескенді жөн көрдім жаным сөйлесу керек еді айта бер деді таңырқай кішкене үнсіз тұрып қалай бастаудың жөнін білмей қипақтап қалдым оңай емес 11 жыл отасқан қатыныңа тоқал алам деп айтқаннан гөрі онан да басымды босат деген сөз жеңілдеу сияқты Ай, айтсайшы енді не болды тыныштық па деді шыдамсыздана жаным сені орта жолда тастағым келмейді жағдайымыз болса мынау бес баламен квартирада көшіп қонып қазақ байыса қатын алады өзбек байыса үй салады байлығым балаларым тоқал алсам деп едім. едімнее тоқал өз басың зорға жүрсің деп күлді сенбеді рас айтам солай шештім келісіміңді берсең де бермесең де алу керек болып тұр өзі сексен жетінші жылғы бұрын бір рет тұрмыста болған деп кесіп бірақ айттым өңі қашып түсі сұрлана бастады көзінен тамшылап жаста шықты он бір жыл отасып менен не жамандық көрдің Ол десең ол, қыз десең қыз туып бердім сенікі сатқындық онанда ертең барып заң бойынша ажырасайық сосын қайда кетсең онда кет бірақ ескертіп қояйын балаларыңның тырнағына зар қыламын сені деп айғайлады. ол қайда мені жолықтыр көрейін менен жақсысын тапқаныңды деді маған да керегі сол еді тек сабыр сақташы қазір он минутте таныстырам әлі достасып тату тәтті тұратындарыңа сенімі мол деп күлдім де тек сабыр сабыр қазір келем деп екіден кейін тастап дайындап кеткен тоқалыма жүгірі жүн жөнелдім барып тоқалыма да тамсанып қазір ақ достасып кетесің дедім де гольф машинамды оталдырып есік алдына келдім үйге кіріп қатыныма сенен қорқып тұр сыртқа шығып таныспасаң болмас ең болмаса түрін көрші деп өтіндім бағанағы жастан көзі қызарып ісік шалған бетін қол жуғышқа бір рет жайып сыртқа беттеді жарықпен сырттағы машинаны көріп машинасы бар тоқал екен деп таңырқай қарап тұрды да қайда деді осы тоқалым енді жұмыстан соң такси болып ақша тауып жағдайымызды түземесек болмас кешіріміне альянстан екі жүз теңге алып бердім осыған енді бәріміз жабылып мінеміз дедім несін алдайсың бірден айта салсаң болатын еді ғой Адам сонша қорқытып деп бәйбішем мойын асыла кетті арада тағы 15 бес жыл өтті содан бері екі тоқал алдым үшіншісін тағы алу керек болып тұр тек әттең мына қалың малда қымбаттап кеткен мына грезен мен әрменнен арзан машина алайын десең тағы да қорқам өзінің нөмірі де біртүрлі а м деген жазулары бар мінекий ағайын қазіргі таңда бәйбішем тоқалым мен және балашаған болып тату тәтті өмір сүріп жатырмыз құрметті тыңдарман егер әңгіме ұнаса лайк басып арнаға тіркеліп бөлісіп қойыңыздар сіздердің қолдауларыңыз бізге үлкен мотивация береді аман жүріңіздер достар жан жақтарыңыз аман болсын